Ақмарал, қош келдіңіз. Не болса да күліп жүріңізші. Иә, сезіп тұрмын, арада бір мәселе бар сияқты. Жандәулеттің сәлемін де қабылдамадыңыз. Онда қазір білейік. Не болды? Жоқ, ештеңе болмады. Сіз жалпы амандаспайсыз ешкіммен? Жоқ, амандастым ғой. Жарайды, Жандәулет. Не дейсің? Енді айта ғой. Әркіммен де ашаған бір қолыстас бетіне сүйіп амандасып жүрген бір дұрыс емес сияқты. Жоқ, олай емес. Сен қолды созған, қыз жауап берді. Жоқ, қол созғанда отыр деген ғой. Негізі ашаған былай болды. Біріншіден ата анам қарсы болды, екіншіден жас ерекшелігі болды, 4 жас деген енді көп не үшін. Ашаған мынандай жағдай болды да, сәл бері қарай жүрсіз. Иә, иә. Негізі біз сөйлесіп жүрдік, сосын енді бұл қызды мен тексеріп көрейінші дедім енді өзімді жеке. Өзімнің біздің құрылыста жұмыс істейтін бір дос балам болды, соған әдейі номерін бердім танысшы деп. Сол кезде бұлар 4 күннен бері 4-5 күн болды бірге сөйлесіп жүр. Ол жігіт айтты, мен Шымкентте боламын, скоро келемін деді. Иә, сөйтіп бұл екеуі андай дос болмайды, келсек деді, бұл жарайды деді. Сосын мынандай бір әңгіме болды да, Жандәулет екеуміздің арамызда онша болмай жүр. Және де егер Жандәулет екеуміз арамызда ештеңке болмаса, онда мен осында қатысушы болып келуге анкета толтырамын деді. Содан кейін мен бірден енді қалайсыз желание болмады да уже онымен сөйлесуге, онымен дальше бір уақыт бөлуге деген сияқты. Түсінбедім. Сонда сенің досың, сенің ұсынысыңмен бұл қызға хабарласты. Иә, сөйлесіп жүр. Сөйтіп сөйлесіп жүр, 4 күн болды. Иә. Қызға кен? Телефонмен. Не айтасыз? Ештеңе айта алмаймын. Маған көңіл бөлмеген адамға мен не үшін көңіл бөлуім керек? Бір жағынан сіздікі де дұрыс енді, иә. Жандәулет неге көңіл бөлмей жүр? Одан кейін не деп көңіл бөлмей? Жоқ, басында. Сен оған дейін де көңіл бөлмедің ғой. Дұрыс қой енді, адамды тексерді деген нәрсе болу керек қой. Сен енді жігіт емессің ғой тексеретін. Жігіт емеспін енді, сонда да маған келіп тұрған қыз қой. Енді қалай енді, сен саған келіп тұр, саған ниетін білдіріп тұр, таныстықты бастайық дегендей, бірақ енді сенен басқа ешкімді көрмедім, саған ғашықпын деген ешкім жоқ қой. Иә. Наргиз? Естіп тұр ма? Қош келдің. Енді Жандәулет, тым ренжімеш. Сенің мен байқаған тарапта енді сенің үміткерге біріншіден дұрыс должный внимание болмады, бұл бірінші зат. Екінші зат, сен оны тексеретіндей жүріп жүрген қызың емес қой, бір нәрсеге күмәнданып қалған 2-ақ күн болған қыз ғой келген. Мысалы да танысуға келіп отыр да, просто мынандай да, қазір не көріп отырмын, Жандәулет ортаға шықты, қызын қарсы алды, әдемі подвох іздеді да, әдемі причина тауып алды да, жігітпен таныстыра салды. Бұл да кішкене сөйлескен шығар, бұл енді сөйлеспеді емес, сөйлескен шығар, бірақ бұл нақты бұл кездесіп алып үстінен не істеген жоқсың, үстінен түскен жоқсың ғой, кездесіп келісім берген, дұрыс па? Сен жай ғана причина іздеп отырсың, қызды қайтарып просто ұнамады деп айта салсаң да жөн еді да. Бұл жерде как будто қызыңды ата анасы қарап отыр, оған да қазір кішкене ұят болып отыр. Жоқ, егер ода да бір ой болатын болса, ол сол жерде онымен сөйлеспей қоятын еді негізінде. Ал олар кәдімгідей күнде кешкісін телефонмен сөйлесіп, ал олар телефон сөйлескен кезде мен всегда жанында болатынмын да. Жандәулет, мен түсінбедім бәрібір. Қарашы енді, Ақмарал бақыт іздеп келіп отыр, отбасын құрсам, бақытты болсам дейді. Және де жобасы Жандәулет сияқты жігіт керек деп саған келіп отыр, танысайық, көрейік дегендей. Енді қыз одан артық ештеңе жасай алмайды. Алғашқы қадам жасауы оның өзі көп қыз баласы үшін. Ал сен сол қадамды қолданып ары қарай жылы алып кетудің орнында сен тексеріс жасайсың. Сен кімсің оған тексеріс жасайтын? Ешкім емеспін. Енді неге ренжіп отырсың? Мен түсініп отырған жоқпын. Мен ешкімге ренжіп отырған жоқпын. Просто желание ашып кетті. Кешіріңіз, бір нәрсе қосайын ашқан. Мынандай болады да, қыздар да енді қыз баласымыз ғой. Сөйлеспейді емес, сөйлесеміз, араласамыз жігіттермен. Бірақ қайсысында внимание көп, біз соған қарай иілеміз ғой, дұрыс па, Жандәулет? Мысалы, ол жігітпен тексерттің, ол жігіт көбірек хабарласып тұрған шығар. Тексерсе де, ол уже соған алданып қалды да, сол нәрсе. Кім көбірек внимание болады, соған қарай иілеміз. Былай да, саламатсыз ба, қош келдіңіз. Жалпы Жандәулетке айтарым, сен тексеріп көрдім, анау мынау дейсің, сен тексергенде бұл жерде ең басты мәселе қызға деген сенімсіздік емес, ол өзіңе деген сенімсіздік, бауырым. Конкретно айтқанда, неге? Егер де сен өз-өзіңе сенімді, уверенный жігіт болсаң, келген қызды сен олай тексертпес едің.
Мақты, ол мен таңдап келді ма? Болды, мен мен қалат. Ол досың, мысал, бәлкім, жігіттердің арасында болады, мысал, номерін берші, не болса, анау, мынау деген жағдай. Сен сүйтіп сұраған жағдай болса, де, бауырым, көріп жүрсің ғой, не болып жатқан деп, айтуыңа да болар еді. Бұл жерде шын мәнісінде сен айтып отырсың қазір, көңіл бөлмедім, одан кейін не деп көңіл бөлесің деп. По сути, ең түбіне барып қарайтын болсаң, кінәнің бәрі өзіңнен кеткен де. Неге? Сен көңілді бөлмедің, и қыз уже басқаға кетті. Мысалға, грубо говоря, да, сен мына жерде мен саған айтайын, еркекшік жағынан алатын болсаң, еркекше жағынан. Досыңа тексерту деген. Ол уже по понятиям да, по этим да, уже төмен нәрсе. Жоқ, былай да. Егер жоқ, айтып өтсе болмайды. Егер еркектік жағынан сөйлесетін болсақ, мен өзімнің анама келін болады, маған жар болады қыз деп жүрмін. Мен айтып отқан жоқпын, мен ертең үйленемін де, әйелімді анамнан бөлек алып кетемін деп, мен еркек, ол еркектік нәрсе емес. Мен қазірден бастап көріп отырмын, ол бола ма, болмай ма деген сияқты. Сен ананың не қатысы бар мұнда? Абзал сөз болды ғой, неге сен үйлендің, әйел неге алып кетпейсің деген сияқты, мен соған қарсы. Жоқ, Жандәулет, қарашы. Жаңа ғана Аяның үміткерінің мәселесі көтерілген кезде бірінші болып, ойбай, қазақ қызыңыз, ойбай, біздің болашағымыз деп өзің бірінші атадың да, айттың да, иә? Ал қазір енді қазақ қыздың масқарасын шығарып отырсың. Жоқ, масқара шығарып, мынандай сөз бар ғой, шыға бір өлең бар ғой. Бәріңе бірдей бөліп беремін, әттең-әттеңе жүрегім жалғыз деген. Енді Бутебайдың айтқан сөзі ғой жаңа. Жоқ, бұның не қатысы бар? Жоқ, негізі. Енді бірақ адамға болады ма? Мен саған бұл қызға үйін деп жатқан жоқпын ғой, Жандәулет ау. Тек қана масқаралама деп отырмын. Масқаралап отқан жоқпын. Азиз. Микрофонды ұқсастыр ма? Сен істеген шаруан дұрыс емес ол. Төменгі не ғой, нәтиже өзі. Мен Абзалды қолдаймын негізі. Қызды тексерме, ол өзі артынан ашылады. Тем более сен досына тексерткен деген ол вообще дұрыс емес, нижний уровень ол дұрыс емес. Ренжімеңдер, әркім әртүрлі қарайды ғой. Жоқ, екеуі жоқ емес, екеуі таныстықта. Дұрыс емес, дұрыс емес тексеру, себебі қыз таңдап келіп отыр, бірінші қадам жасап отыр, және Жандәулет, егер де сен қалауымды емес шығар еді, өмірде сөйтіп әр танысқан қызыңды тексерте беретін болсаң, сен бүкіл достарың жұп болып, сол қыздар бір біріне ғашық болады, сен өзің жалғыз қалып қаласың. Дұрыс қой, енді мен басқасына жар тауып беремін. Басқасына жар тауып беремін. Неге? Бауыржан, сөз берді ғой, айтайыншы. Ей, еркектер, сендер қашанғы бүйтіп еркектер еркектік неге түсіп қалғансың, Абзал? Сен қашанғы еркектік намыс бірдеңе деп, ей, кеше келген қатысушы жігіт қой, неге сендер жақсы жағынан кішкене қарамайсыңдар? Бұл қызға да мен айтып жатқан жоқпын, сен андайсың мынайсың деп кінәлап жатқан жоқ ол да. Мен еркектіктеріңе сын сақпаймын, бірақ еркек еркекке еркектігін қайда деп жатса, мен түсінбеймін да сол нәрсені. Сосын мен айтып алайын, тексерсе ол жігіт сенімді болғысы келді. Құрдан-құр уақыт өткізгісі келген жоқ деп білем. Құрдан-құр қызға үміт бергісі. Қызының өзінің желаниясы жоқ. Знаете, басқа да жігіттермен танысып жүре берген қыз ол. Ол жігітке деген шынайы оймен келген жоқ. Мен өзім үміткер болып келгеннен кейін, шынайы оймен келгеннен кейін, мен барлық үміткерлерді солай түсінемін, шынайы оймен келеді деп. Және де солай келген үміткерлер деп біз солай қабылдаймыз. Неге енді бір тексеру керек емес? Аша ханым, айтып алайыншы. Неге сонша Жандәулетті қатысушылар жерден алып жүрген салғасыздар? Жоқ, енді бұл деген өзі дұрыс түсіндіре алмай тұр да, жақсы анама келін керек деп бұл шынайы іздеп отыр. Бір екі күн танысқысы келген жоқ емес, танысты, араласты. Мен айтпай ақ қойым, мен қандай пікірлер келіп жатқанда жалпы да. Негізі бірақ кішкене болсын тоқтауға көнейік та, жақсы жағынан түсінейікші Жандәулетті де. Қарға қарғаның көзін шұқымайды. Ол да әдейі тексерген жоқ, қызға бір жаман жағын айтып жатқан жоқ қой, тек қана айтты, танысты. Бұдан кейін мен білдім, что маған ой емес, басқа да жігіттер танысайық десе, сондай ойы бар екенін білдім деп жатыр. Неге сонша жерден алып жерге салып жатсыңдар? Тынышташы, Бутя. Мынандай да, енді айтып жатыр ғой, жаңағы Абзалға кім жігіттік нәрсе деп. Тынышташы дедің ғой саған. Былай ғой, мысалы біз қыз болып, қыздар болған кезінде қызға айтады, иә, ақылын. Сенің мынауың дұрыс емес, мынауың дұрыс. Дәл солай жігіттер бір-бірінің жігіт жақтан дұрыс емес түсін айтып жатыр да. Понятиям дегенді айтпай ақ қойсын. Қайсысын понятия жетіп, понятия жетіп бірінші қызға үйленіп кетсін. Понятия айтып жатқан жоқ, мен жалпы понятия әңгімесі басталып кетті.